Осуждаю. Батяларың Таиландқа кетіп бара жатыр. Соған отдыхқа жинап жатыр батя. Бір примерно бір қанша жетеді отдыхқа? 13 мың теңге жетеді. 13 мың теңге прикинь. Чанган Пусан. Мына шеше поезды тоқтатыңдаршы, ебаный адам миын ашты. Байқайсыңдар ма? Поездда ұйқы деген әдемі кетеді ғой, байқайсыңдар ма? Поездда зор ұйықтайсың, е? Мен өзім әйтеуір білем да, поездға там отқан сайын постоянно жаман көп ұйықтаймын. Өйткені анау чучух деп бүйтіп тербетіп барады да сен поезд баратын жеріңе дейін. И сен ұйықтап әдемі болып барасың. Сендерде де сондай ма? Заезжал ғой. Заезжал? Бопты онда заезжал болса. Таиланд не істедің, братан? Вот Таиландқа билет алып қойдық. Вилла алайын деп жатыр енді. Қандай виллалардың сайты бар ма, бабо? Airbnb? Бүйтіп көре аламыз ба біз? Көрейікші қандай виллалар бар екен? Airbnb, сосын қалай? Жилье для отпуска домики. Пхукет деп іздейсің. Пхукет? Где деп, Пхукет. Где дегенге Пхукет па? Пхукет. Пакет шешені. Так, бля, шляпаларға көрсетейік та. Так, қайқа? Фильтрі? Қайқа? Фильтр не деп қоям? Бассейном жилье целиком. Нихуя себе, солай. Бассейн керек бізге. Жилье целиком. Жилье целиком. Потом анау бюджетті азайтады. Қанша? Бюджет. 300, қанша? 360, солай. Қайықта бұл? Я осыны бегунок найқа жасанда болады. Қаншада тұр газ? Рубльмен тұр да, потому что сен қазір аккаунтқа кірмегенсің. 50 мың рубль примерно. 50 мың ба? 60 мың рубль дейсің. 60-70 мың. 70 мың рубль қылайық та жарық. Кеше 60 мың рубльға, блядь, бір комната шықпасын тағы? Астыға. Ага. Астыға. Удобство, кондиционер. Он фигня, он бүкіл жерде бар. Астыға тип жилья. Тип жилья? Дом. Типа бір дом ба? Иә. Ебать, кетті нахуй. Ебаный в рот, қанша теңге екен, показать. Ё-моё, шеше. Уах, блядь. Мынау не хуёвый екен, Мынау да не хуёвый екен. Так, мынау бағасы 46 мың рубль. Мынау 72 мың, мынау не мынау? Енешканың дауысы, енеге андай минус қойып қойған. Типа менің даусым не очёбске. Еңгешканың дауысы деді, андай минус деген смайлик. Өтініш чат оқымашы, пожалуйста. Еще сен оқисың, оны выделять етесің, оған жауап бересің, үйтіп, сон оқымай қойсай чат не аласың. Бағалары төмен екен ғой да. Жоқ, прикинь, бағалары біздің Алматыдан төмен. 300 мың теңге, это 7 ночь, жаным? Коттедж кәдімгі бассейнімен. Коттедж ғой, жігіттер, коттедж. Ебать. Негізі мен Фумиконың үйін алым кеп бір. Фумико деген кім ол? Астыға түсші, ол әлі бос болса. Ебать, мынау әдемі екен, Жоқ, отзывтары жоқ. Отзывтары жоқ? Новыйдан шыққан ғой, типа Апасян ондайларды алуға. Апасян дейсің ба? Типа неке? Отзывтары бар, супер. Алдап кетуі мүмкін. Бля, бірақ мынау ебать әдемі екен, ебать. Отзыв жоқ, ну ладно, короче, похуй, отзыв жоқ болса. Бір күнге нау бағасы. Жоқ, бір күнге емес, 7 күнге далбояп, қандай бір күн шеше. Бір күнге 60 мың рубль жындысыңдар ма? Қатты қымбат емес, жігіттер, ойлашы, 4 бала болып барасыңдар. Бір аптаға барасыңдар. И 4-ің 4 жақтан тастайсыңдар ғой. Батя ауырып, жатырмы жазылатындай бата берші пазязя. Батя ауырып жатырмын, жазылатындай бата берші, пожалуйста. Ойбу, жаным, балам, ауырма. Саған ит андаймыз ба, Пусанға, пойызбен Пусанға барамыз. Қазір кішкене қарайсылайық, шашейін по-братски өтініш, жігіттер. Ертең батялар уайымдамайсыңдар ма сонда сендер мені? Қайда жатады бұл? Қай жер, не тамақ ішеді сонда деп уайымдамайсыңдар ма мені? Сендер не мені вообще жақсы көресіңдер ма негізі? Бармай жатыр ғой, бля дейді. Тайр осы сайттан тапқан. Талбой. Боше шляпа, поху бізге дейді. Так. Бля, мынау ше жаным. Дом тқаланг дейді. Онда отзывтар жоқ. Отзывтар жоқ? А чё, блядь, отзывтар жоқ өңшек? Типа 2-3 отзыв бар какой-то өтірік. Мынау әдемі екен, Қараш? Мына жақта кухня, ары-бері кино, туда-сюда. Мына жақта тамақ істеп жейміз. Екінші этаж бар, Мына жақ прихожка. Ой, зал ғой. Холодильник, екі есікті холодильник бар екен.
Мына жерде тамақ ішеміз. Мына жақта спальня. Спальня. Ебать, но прям далаға спальня ма? А? Базар жоқ. Туалет, уборная. Қанша спальня бар, ебаны? Вау, душ әдемі екен, е? Душ не хуёвый екен. Так, бассейн көрсетіңізші, өтініш бассейн. Мына даласы ма? Вау. Бля, мынау әдемі екен, бабу. мынау қымбат емес па? Қымбат, қанша теңге? Қанша? Жүзден асып кетеді ғой. Жоқ. 72 мың рубль. Қанша теңге ол? 500? 72 мың рубль 500 мың теңге ма? Не деп жатырмын ғой, мен саған прям деп жатқан жоқпын, 4,5. Рубль қанша теңге қазір? Айтайын ба? 360 мың дейді ғой. Алло? Қандай 500 мың? Сонда сенде 360 пен 500-ның ортасы не ма? 463 мың. Сонда не саған 40 мың теңге ақша емес па не? А? Вот жеті. Білесің ба 40 мың теңгеге мен қалай терлеймін? 360 аламыз десең, алайын. Например, маған мына вилла ұнайды. Мен оны Картошка еге салады ғой жеге. Ладно, короче, қазір мына шеше сайтта төңкеретін боламыз. Зато күшті. А? Зато күшті әдемі. Не әдемі? Вилла. Вилла әдемі 460 мың теңгеге нормально ма или? Мынаны жайық. Давай, балашаға, мен сендерді қатты жақсы көрем. Мен сендерді жақсы көрем. Обнял, поднял. Давайте. Пока-пока.